Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданындағы Восточный ауылында екі балаға иіс тиіп ауруханаға түсті. Оқиға үйдің мұржасы дұрыс тазаланбағаннан орын алып отыр дейді мамандар. Төтенше жағдай қызметкерлері үй иесіне бұған дейін бірнеше рет ескерту беріп, өрт қауіпсіздігі туралы нұсқамамен таныстырғандарын айтады. Дәрігерлер жасөспірімдердің денсаулығын қалыпты екенін жеткізді. Жалпы облыста биыл 4 адамға иіс тиіп қайтыс болса, 23 адам зардап шеккен. Осы күзден бері 6 адам уланса, оның төртеуі бала.